Ал армысыздар, қайырлы сенбілер деп па. Алдағы 2 күн демалысымыз қалай өтеді, соны бір қарап жіберейік. Демалыстарымыз қалай өтеді, қандай жаңалық болады, кім қайда барады деп па. Охо, алыста жүрген бір ойларыңыз бар екен, бұрыннан армандап жүрген бір арман тілектеріңіз бар екен, сол орындалады. Сүйінші асып тасып, енді андай үлкен андай жиын той жақсы көретіндер тойға барады, ер адамдар жиналып балыққа барады, моншаға барады, шашлык деп па. Ас болсын енді, иә, жақсы көңіл күйде боласыздар. Бұл сенбі, жексенбі өте керемет өтеді екен. Сол мен енді тілектеспін сіздерге. Жақсы жаңалықтармен бөлісе отырыңыздар, егер шын келіп жатса. Сол аман есен болып тұрыңыздар. Енді шын мәнінде бұрыннан орындалмаған бір армандарыңыз, қатты соған армандап, шын мәнінде бір тойға қатты жиналып ұзақ уақыттан, соның бәрі ойдағыдай өтеді, көңілдеріңізден шығады. Өте қуаныштымын сіздер үшін.